Маңғыстау облысында мұғалімдер жетіспейді. Кадр тапшылығы әсіресе облыс орталығы Ақтауда өткір тұр. Қалада орыс тілі, математика, информатика мен инженер-педагогтар жоғары сұранысқа ие. Ұстаздардың санын қалайда арттыру үшін аймақ басшылары биыл арнайы жоспар әзірледі. Соған сәйкес жаңа оқу жылынан бастап 157 жас маман жұмысқа қабылданып, әлеуметтік көмек көрсетілуде. Технология пәнінің мұғалімі Марат Атаназаров 1 қыркүйектен бастап 29 мектептің 5 және 9 сынып оқушыларына инженерия саласын меңгеруді, бағдарлама құрып, бөлшектер құрастыруды үйретпек. 3 жыл Жаңаөзен қаласында еңбек еткен жас маман арнайы шақыртумен Ақтауға келді. Мараттың жолдасы әйгерім де мұғалім, ағылшын тілінен сабақ береді. Ерлі зайыпты ұстаздардың алаңсыз еңбек етуі үшін жергілікті әкімдік оларға баспана берді. Ақтау қаласындағы 29 жалпы білім беретін орта мектепке арнайы шақыртумен келдім. Мен келгелі отбасыммен бірге отбасылық жатақханадан орын берілді. Және де балдарымды, екі баламды арнайы балабақшаға орналастыруға көмектесті. Және де жұмыс орнында осындай керемет жаңа технологиялармен жабдықтап беріп жатыр. Өте қуаныштымын. Енді алдағы уақытта үмітті ақтап, оқушыларды осы жерде дайындап, Қазақстанның болашағын дамытатын жастар дайындаймын деген сенімдеміз. Аймақ мектептеріне 260-тай мұғалім жетіспейтін еді. Маман тапшылығын шешу мақсатында биыл арнайы жоспар құрылды. Мұнайлы өлкеге қажетті мамандарды тарту үшін еліміздің әр түкпірінен ұстаздар шақыртылып, 157 жас маман жұмысқа қабылданды. Келісімге сәйкес оларға әлеуметтік қолдау көрсетіліп жатыр. Енді 100-дей мұғаліміміз бар, оны біздер осы кеше ғана облыс әкімінің грант есебінен, сосын қосымша мына батыс аймақтардағы Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарында орналасқан жоғары оқу орындары бар. Біздің мына Есенин университеті бар өзіміздің өңіріміздегі. Содан шыққан жас мамандар арқылы жалғыз жоспарлап отыр. Бала туу көрсеткіші бойынша елімізде алдыңғы орында тұрған Маңғыстауда мектепке баратын оқушылардың қатары жыл сайын еселене түсуде. Биыл білім алатын балалардың саны 135 мыңға жетпек. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 6 мың оқушыға артық. Қарқынды табиғи өсім балаларға сабақ беретін ұстаздар санын көбейтуді талап етіп отыр. Осыған орай биыл облыс әкімі өңірге қажетті мамандарды даярлау үшін 157 оқу грантын тағайындады. Оның басым бөлігі мұғалім мамандықтарына бөлінді. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев және Сұңғат Төлебаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.